сендер мен бірге мен кішкентай дәрігер және мен інінім Айбарыс. Біз сендерді денсаулық әлеміне саяхатқа шақырамыз. Ай, аяғым! Айбарыс, не болып қалды? Қанына жерге отыршы. Қай жерін ауырып тұр? Көрсетші. Аяғымды ауыртып алдым. Сен тобығыңды қайырып алған секілдісің. Бұл томпайып тұрған шекті кішкентай тобық дейді. Әлі ауырып тұр ма? Жоқ, кішкене қойған сияқты. Жақсы, әйтпесе мұз басайын деген. Айзере, бұл тобық екенін қайдан білесің? Бүкіл шектердің атауы бар ма не? Иә, бүкіл шектердің өз атауы бар. Адам қанғасы қанша сүйектен тұрады? Оны біз жәрдем ағайдың сұрақ, ол бәрін біледі түр. Адам қанғасы. Адам қанғасы шамамен 250 сүйектен тұрады. Жаңа туған нәрестеде 300 сүйек болады. Олар күн сайын өсіп, пішіні өзгеріп біріріп кетеді. Яғни, біз өскен сайын сүйектер саны да азаяды. Ең кішкентай сүйек құлағымызда орналасқан. Ол үзеңгіше деп аталады. Оның ұзындығы бар болғаны 4 мм-ді құрайды. Ал ең үлкен сүйек жамбас сүйегі. Ол жүруге және жүгіруге көмектеседі. Ең қатты сүйек ортан жілік. Ол 1650 кг жүк көтере алатын қасиетке ие. Ең сынғыш сүйек бұл иықты төс сүйегімен байланыстыратын бұғана. Қанқаның көмегімен біз қозғаламыз, тек тұрып секіре аламыз. Онсыз біз күнделікті көптеген әрекеттерді орындай алмас едік. Сонымен қатар сүйектер адам денесіндегі қорғаныс қызметін атқарады. Рахмет, жәрдем ағай, бәрін түсіндіріп берді. Мен ең негізгілеріне тоқталайын. Мынау бас сүйек, мынау төс сүйек, мынау қабырғалары. Олар өте нәзік болғансын, сынғыш қап келеді. Мынау қол сүйектері, мынау аяқ, жамбас сүйектері. Мен білсем, мынау омыртқа. Дұрыс айтасың, мынау ұзын сүйек омыртқа. Мен сүйектер жайлы қызықты ақпараттар жазып алып едім ғой. Қазір анықтаманы ашып қарайыншы. Міне таптым. Біз неге келгенде бас сүйегіміздің салмағы бар болғаны 300 грамдай болады екен. 300 грам деген мынау екі алмадай ма? Дұрыс айтасың, екі алмадай. Бас сүйегіміз 25 жасқа дейін өседі. Оның салмағы 1 кг 400 грамдай болады екен. Бұл ананас сияқты ғой, біздің үйімізде ананас бар. Міне мынау тістер, көз, мұрын, бас, сүйегіміз. Міне достар, аңғарғандар, мына екеуі бірдей ғой. Айбарыс, біздің жүріп тұруымыз үшін тағы да не керек деп ойлайсың? Білмеймін, айтып жіберші. Біздің жүріп тұруымыз үшін сінілер де үлкен қызмет атқарады. Буындар қанқаның сүйектерін бір-бірімен байланыстырады. Бұлшық еттер жиырылған кезде сүйектерді бірде жақындатып, бірде алшақтатады. Бұлшық еттер бұл қызметті динамикалық қызмет деп атайды. Міне қызық, мынау ақпаратты бірінші рет естіп тұрмын. Айбарыс, қанқа мен сүйектердің маңызын түсіндік. Енді бізде мүлде сүйек болмаса қандай болар еді? Елестетіп көрші. Мынау ермек саз сияқты болатын еді. Иә, дәл ермек саз секілді болушы еді. Және мынау қолғапты ұсташы. Қара, адамда сүйек болмаса осындай болар еді. Адамда сүйек жоқ болса, оу, өрмекші немесе көбелек секілді болушы едік. Мәс саған сүйек болғаны қандай жақсы, айтпесе мен футбол ойнаймаушы едім. Айбарыс, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Кішкентай көрермендерімізбен қоштасайық. Аяғың ауырмаса, доп ойнауына болады. Жоқ, аяғым ауырып тұрған жоқ, байда ойнайламын. Біздің денеміз сүйектен құралғаны қандай жақсы, әйтпесе Айбарыс секілді доп ойнап жүгіріп секіре алмаушы едік. Келесі бағдарламада одан да қызықты деректер дайындап қоямыз. Келесі кездескенше. Сау болыңдар!